заңсыз емделген 40 миллиард теңге ерікті түрде қайтарылады. Бүгін комиссия келісімдерді мақұлдады. Аталған соманың 38 миллиарды ақшалай қаражат және құны 2 миллиардқа бағаланған Астанадағы бизнес орталық. Қайтарылған сома әлеуметтік мәселені шешуге бағытталады. Оның ішінде су тасқыны салдарын жою жұмыстары да бар. Бұдан бөлек 7 миллиардқа инвестициялық келісімдер мақұлданды. Активтерді заңсыз иемденген тұлғалар Астана мен Шымкент қалаларында инфрақұрылымдық екі нысан салуға міндеттелді.